Судан елінде радикал исламшыл жасақтар ел армиясының соңғы тірегі саналған Әл-Фашир қаласын басып алды. Елде 2 жылдан бері азаматтық соғыс болып жатыр. Себептерін түсіндірейін. Судандағы соғыстың түпкі себебін түсіну үшін мынадан бастау керек. Суданды 30 жыл бойы бір адам, Омар Аль-Башир басқарды. Ол әскери төңкеріс арқылы билікке келген, елде қатаң исламшыл режим орнатқан. Көп жыл бойы халық оның сыбайлас жемқорлығына, диктатурасына және экономикалық дағдарысқа қарсы болып келген. 2018 жылдың соңында нан мен жанармайдың қымбаттауынан елде үлкен халық толқулары басталды. Ал 2019 жылы көтерілістер бірнеше айға созылып, әскер Баширді орнынан тайдырды. Омар Аль-Башир сөйтіп қамауға алынды. Осылайша Суданда жаңа кезең, өтпелі кезең басталды. Билікті уақытша азаматтық топтар мен әскери басшылар бірігіп басқару керек еді. Олар демократиялық сайлау өткізуге уәде берген. Алайда 2 жыл өтпей жатып 2021 жылы генерал Абдел-Фаттах Аль-Бурхан мен оның орынбасары Хамидти тағы да билікті толық өз қолына алды. Яғни олар азаматтық үкіметті таратып, әскери төңкеріс жасады. Себебі әскерилер билікті азаматтық күштерге бере қойғысы келген жоқ. Олар өздерін елдің қорғаушыларымыз және елдің қауіпсіздігін қорғаушы жалғыз біз ғана деп ақтап алды. Ал 2023 жылдан бері қақтығыста осы екі әскери басшы арасында дау шықты. Генерал Абдел-Фаттах Аль-Бурхан жағы елде бір ғана әскер болуы керек деп орынбасары Хамидтидің жедел әрекет ету күштері ұйымын өз қатарына қосқысы келді. Міне дәл осы жерде дау шықты. Яғни мәселе кім басты әскери күш болатынында және билікті кім бақылайтынында болды. Сырт көзге бұл әскерді біріктіру туралы дау болып көрінгенімен, ал шын мәнінде бұл екі бірдей генералдың өзара қырқысып, бір-біріне билік пен ресурсты бергісі келмеуінен шыққан қақтығыс екені белгілі болды. Сөйтіп 2023 жылдың сәуірінде олардың қарулы топтары бір-біріне қарсы соғыс бастады. Ал күні кеше орынбасар генералдың жедел әрекет ету күштері Әл-Фашир қаласындағы негізгі әскери базаны өз бақылауына алды. Бұл қала үкімет армиясының азаматтық соғыстағы соңғы бекінісі болатын. 1,5 жыл бойы қоршалып, үнемі шабуылға ұшырап келген қалада 300 мыңдай адам ашаршылық көріп келген. Жалпы азаматтық соғыс басталғалы қанша адам қаза тапқаны белгісіз, бірақ сарапшылардың айтуынша ел бойынша шамамен 150 мың адам өлген, ал 12 миллионнан астам адам үйлерін тастап қашқан. Күні кеше Әл-Фаширді радикал исламшылар басып алғаннан кейін мыңдаған бейбіт тұрғын қаза тапқан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да трагедияны растады. Әл-Фаширдегі ауруханада болған бір ғана оқиғадан 460 адам қаза тапқаны белгілі болды. Судан қарулы күштерінің қолбасшысы армия қаланы тастап шығуға мәжбүр болғанын айтып отыр. Себебі жедел әрекет ету күштері тарапынан бейбіт халыққа қарсы жаппай қырғын мен қирату қаупі туындаған. Сол жаппай қырғын адамдарға көрсетілген кез келген қатыгездік туралы видео немесе фотосуреттер документациясы менің ақылтай деп аталатын арнамда толыққанды тұр. Сол жақтан сілтеме бойынша өтіп көре аласыз. Осылайша негізінен ислам дінін ұстанатын, халық саны 50 миллионнан асатын елде осылайша билікке талас 2019 жылғы төңкерістен бері жалғасып келеді. Түптеп келгенде халық диктатурадан құтылғанымен әскери диктатураға тап болып отыр. Арнаға жазылып лайк баса кетіңіз.